Армысыздар, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар сіздермен бірге Айдос Мәлікұлы. 10 мен 11-ші сынып оқушылары үшін ұлттық бірыңғай тестті тапсыру деген бір үлкен сынақ бар. Бұл сынақтың айналасындағы мәселелер аз айтылып жүрген жоқ. Бүгінгі әңгіме сәл бөлек. Атап айтсақ, соңғы уақытта сынақ тапсырушы оқушылардан әр сынақ сайын қағаз қаламға деп аз мұз ақша жинайтын көрінеді. Оқушылардан қағаз қаламға деп ақша талап ету қаншалықты заңды? Мемлекеттің қазынасынан бөлініп отырған қаражат ұлттық бірыңғай тестті тапсыратын оқушыны қағаз қаламмен қамту жетпей ме? Арна тілшісі толығырақ. Жылма-жыл еліміздегі жалпы білім беретін мектеп түлектері ОБТ сынағынан өтеді. Ал осы сынақтың айқайымен жыры да бітер емес. Биылғы жылда мектеп түлектеріне ОБТ-ға дайындық емтихандары 2 аптада бір мәрте өткізіліп отырады. Дайындықтың жиі өткені жақсау, алайда сол дайындыққа деп мектептердің баладан ақша жинайтыны қиындау мәселе. Мен 5-ші пәнді физика таңдағым келеді. Өткені мен СХИ-ға түсіп, политехқа түсім келеді. Содан мен 5-ші пәнді жақсы тапсырып деп ойлаймын. Бір ота қанша тұрады? А, 450 теңге бір. Ал майда келесі жылы қанша алады деп жатыр? Сол 450. Біз уже тапсырып сатық ақшаны. Айына 2 мәрте болатын сынақтың әр қайсысына 450 теңгеден ақша жиналады. Бұл ақша ертең ОБТ тапсыратын, тапсырмайтын түлектен де жиналады. Мектептегі оқушының білім деңгейін ұстаздан артық білетін жан жоқ. Асылы ОБТ тапсырмайтын баладан осы қаржыны талап ету қаншалықты қажет? Жалпы ОБТ үшін бақылау сынағына ақша жинау қаншалықты заңды? Байқау тестілеуіне төлейтін 400 теңге ақша, шыны керек өзі күні бір қымбат бір пачка сигареттің ғана құны. Ол жерден үлкен жаңа бір қаржылық қиындық туғызатын бұл мәселе емес деп ойлаймын. Сондықтан түсіністікпен ата-ана қарау керек, баласына көмектесу керек қой деп ойлаймын. Басқа бір жерде тұрған ештеңе де жоқ. Ол 400 теңге жаңағы тестілеу орталығына төленетін ақша. Оны мектеп өз үшін жинап отқан жоқ. 2 аптада бір рет 400 теңге деген ешқандай да көп емес. Бір күнгі бір рет тамақ ішетін жерге 400 теңге төлейді ғой қазір. Ең аз дегенде. А 2 аптада бір рет 400 теңге деген меніңше деген ешқандай да. Енді ондай жерден ақша үнемдеп менімше ешкімден ала алмайды. Айына 900 теңгеден жинаса жыл аяғына дейін бір балаға тек сынақ тапсыруға ғана 9000-дай қаражат керек екен. Бұл біздің болжам бойынша. Ал ол оқушының киер киімі мен ішер тамағына төленетін қаржына қоссақ не болмақ? Ата-ана баласының білімін қадағалай ма, әлде балаға қажетті ақша табамын деп жұмыс жасай ма? Жалпы сынақтан өзгені сылтауратып ақша жинау үрдісі қашан тоқтатылады? Мектептің өз бюджеті өз шығынын жаппайтын болғаны ма сонда? Айдос Мәлікұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Қазан айы басталып, салқын ерте түсуіне байланысты. Қаламызда жылыту науқаны бүгіннен басталды. Яғни 6-шы қазаннан бастап, осы апта соңына дейін тұрғын үйлерге жылу берілмек. Бұл жөнінде қаламыздағы Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы ашық мәлімдеп отыр. Бүгінгі пәтер иелері кооперативіне қарайтын 770 көп қабатты тұрғын үй болса, солардың төлқұжаты құжаты дайын деген 720-сына ғана жылу берілмек. Сондай ақ пәтер иелері кооперативтері қызметіне ілінбеген 346 тұрғын үйдің тек 94-і жылумен қамтылмақ. Ал әзірге жылумен қамтылуға жатпайтын көп қабатты баспаналардың келешек тағдыры төлқұжаттың дайын болмауына келіп тірелсе керек. Подача тепла в жилые дома. Қала бойынша тұрғын үйлерге жылу беру 6-шы қазаннан басталды. Бірақ бұл бірінші кезекте тұрғын үйлердің паспорттарының дайын болуына байланысты. Бүгінгі таңда пәтер иелері кооперативтеріне қарайтын 770 тұрғын үйдің 720-сы жылумен қамтылмақ. Өйткені олардың төлқұжаттары дайын. Ал пәтер иелері кооперативтеріне жатқызылмайтын 346 тұрғын үйлердің тек 94-і ғана төлқұжаттарына алып отыр. Сондықтан оларға жылу бермекпіз. Ал әлеуметтік маңызы бар деген 75 нысанға 1-ші қазаннан бастап жылуды беріп тастадық. Қазақстан аумағынан ерекше құбылыс табылып отыр. Ғарыштан түсірілген суретте сфинкс құбылысы бейнеленген, яғни адам бет бейнесіне ұқсайтын түсініксіз бейне. Бұл құбылыс Ақтөбе облысы мен Қостанай облысы аралығындағы Ұлан ғайыры алқапта бейнеленген. Суретке шынымен де бағдарлап қарасаңыздар, адамның бас сүйегіне ұқсас, екі көзі, мұрны және беттері бейнеленген. Жергілікті тұрғындар бұл жерді ерекше белгісіз аймақ ретінде есептейді. Өйткені осы жерге жақындап жайылып кеткен жан жануарлар түсініксіз себептермен өліп кететін болған. Бұдан бұрын мұндай ерекше сурет тек Марс ғаламшарында табылып түсірілген. Қазақстандағы түсініксіз құбылыстың бейнесі ғарыштан түсіріліп, ғаламторға салынып, әлемнің назарын аударып, таң қалдыруда. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз.
Орал қаласының көп қабатты тұрғын үйлерінің бірі опырылып түсуі мүмкін. Бірнеше ай бойына тұрғын үйдің дәліздері мен пәтердің қабырғалары сөгіліп, бетон тақташалары да құлаудың сәлағы алдында тұр. Бұл Циолковский көшесінде орналасқан номер 8-ші көп қабатты тұрғын үйге бағытталса керек. Тұрғындар аталған мәселемен барлық жерге барып, айқай салғанымен еш дәрмен болмай отыр. Алдағы уақытта бұл көп қабатты баспананың тағдыры қалай болмақ? Ақбота Болатқызының бейнематериалында. Осыдан шай бұрын атаған көп қабатты үйге көшіп келген тұрғын жатын бөлмесін кеңейтпек болып, жөндеу жұмыстарын жүргізген көрінеді. Яғни пәтердің қабырғаларын бірін алып, бірін алмастырған болып шықты. Мән-жайды өз көзіңізбен көрмек болғанымызбен аталған мәселеге жауапты тұрғынның пәтеріне кіру мүмкін болмады. Бірақ сол пәтерге көршілес тұрған үйге кіріп, жай күймен таныстық. Бұл жарықшылар 2-ші қабаттағы жаңа көршінің кесірі, жөндеу жұмыстарының кесірінен 5-ші қабаттан 1-ші қабатқа дейін пәтер есіктеріне үлкен жарықшалар пайда болды. Есік мүлдем жабылмайды. Ол өзі ешкіммен мүлдем сөйлескісі келмейді. Тұрғындардың айтуынша, тұрғындарға залал келтіріп отырған тұрғын жөндеу жұмысын жаз айларында бастаған, алайда мынандай жағдайға келу үшін бір ай уақытта жеткілікті. Аталған мәселені мүлікті бағалау орталығын мамандары өз көздерімен көріп, бағаларында беріп кеткен. Білгенімізде әзірге адам өміріне қауіп жоқ, бірақ соңғы 2 жылда арнайы заңға енгізілген өзгерістерге сәйкес тұрғын үйлердегі бөлме қабырғаларын тұрғындар рұқсатсыз алмастыру заңға қайшы әрекет болып келеді. Мұндай жағдайда арнайы мамандарға хабарласу қажет. Мысалы, атқарушы органдар бар, біз бармыз, төтенше жағдайлар жөніндегі мамандар да бар дегендей. Алда жалда тұрғын үйге қатысты қандай да болмасын олқылықтар байқасаңыздар, арнайы мамандарға хабарласыңыздар. Осыған ұқсас оқиға Жуков көшесі мекендеген тұрғындардың басында да болғанда. Үйдің терезесін ауыстырмақ болған кезде үйдің қабырғасы сөгіліп кеткен еді. Абырой болғанда зардап шеккендер болмады. Алда жалда үйіңізге жөндеу жұмыстары қажет болғанда арнайы мамандардың рұқсатын алуды ұмытпаңыз. Сақтансаң, Құдай сақтаймын деген. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК-42 телеарнасы. Жергілікті Ақжайық командасының аяқ топшылары Екібастұз футбол командасын ойсырата жеңді. Аталмыш кезекті ел біріншілігінің лигасының тартысты ойыны жергілікті алаңда қоздырылған болатын. Қарсыластарының дайындығының жоғарғы деңгейіне қарамастан, біздің аяқ топшылар 4-1 есеммен жеңіс тұғырынан көрініп, жан күйерлерін бір марқайтты. Толығырақ тілші материалында. Алдыңғы жеңістен еңсесі көтеріліп, жоғарғы рухпен ойынды бастаған жерлестеріміз 17-ші минутта алғашқы есепті ашты. Қақпаға соғылған бұл голдың авторы Алексей Мальцев болды. Алайда Екібастұз командасының аяқ допшылары тиім сәтті пайдалана біліп, 2 минуттан соң есепті теңестірген болатын. Жігіттер жақсы ойын көрсете білді. Алайда бірінші таймдағы ойын жоспардан тыс шығып кеткен болатын. Бірақ соған қарамастан аяқ топшылар күш-жігерлерін жинап жеңіске жетті. Нағыз командалық ойын көрсетті. Әрине бұл соң емес. Алдағы кездесулерге қызу дайындалып, бүгінгідей жақсы нәтиже көрсетуге тырысамыз. Ойынның 2-ші жартысында жергілікті аяқ допшылар араға аз уақыт салып, қатарынан қарсыластардың қақпаларына гол салып үлгерді. Дәлірек айтсақ, Ақжай футбол командасының легионері Махир Карич 49-ші минутта, ал Бауыржан Омаров 10 минуттан соң аталмыш ерлікті қайталаған болатын. Екібастұз аяқ допшылары жеңіліске тойтарыс бере алмаған соң ба, әлде ашуға салынғасын ба, кім білсін, әйтеуір дөрекі ойын көрсеткен болатын. Соның салдарынан төрешіден 2 мәрте ескерту алды. Басында ойын қиын болды. Жаттықтырушымыз демалыс уақытында жақсы сөздер айтып, бойымызға күш-жігер берді. Сондай-ақ жанкүйерлеріміз де қуантты. Бұл команда біздің басты қарсыласымыз болатын. Себебі оларда негізгі мақсаты Премьер Лигаға шығу болып табылады. Соған қарамастан мен жеңіске жеттім. Айта кету керек, күннің суықтығына қарамастан Ақжайықтың жанкүйерлері стадионда лық толы болды. Жалпы ойын соңы 4-1 есебімен аяқталып, жерлестеріміздің еншісіне келіпті. Қазіргі таңда Ақжайық командасы турнирлік кестесінің 4-ші орнына жайғасты. Алдағы ойындарда тағы да аталмыш жеңістерге жетсе, 1-ші орынға ілігуге мүмкіндік бар. Сайт Басар, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК-42 телеарнасы. Күнзіге кеткен ақпараттар легі осындай. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатты ашып айтатын ТДК-42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын айын. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.